Бәріңе салам алейкум. Бүгін мен сендерге осындай ақша табатын бір сайтты көрсетейін деп жатырмын. Бұл сайттың аты Авито. Ол бұл сайттың ссылкасын астында описаниеда или болмаса комментарийда, бірінші комментарийда ссылкасы тұрады. Содан кіріп регистрация жасай аласың. Регистрация жасау үшін просто регистрация деген кіріп, и ол жаққа өзіңнің логинін жазасың, мына жаққа email'ың жазасың и любой бір пароль жазасың. Мына логин дегенге любой логин жаза салсаң болады. Мына осылай или ал email адреске нәрсе бір нәрсе точка gmail точка ком, мына жақта точка емес, точканың орнына вот вот осындай болса да болады. Вот. И сосын зарегистрироваться деген басамыз. И сосын сендер мынандай бір өздерінің кабинеттерінде боласыңдар. Сендерде дәл осындай 0-0 болып тұрады. Мен сендерге қанша өзім шығарған ақшамды да көрсете аламын, бәрін көрсете аламын. Бұл жақта ақша табу үшін задание деген кіріп, заданияларды орындасаң болады. Серфинг деген кіріп, мына сайттарды істесең болады. Бұдан кіресің, приступить к просмотру деген басасың. И осылай на 20 секунд күтесің. Тез-тез күтейік, сосын қайтып бастаймыз. Вот міне 3, 2, 1. И сол кезде міне подтвердить просмотр. Вот. Сендерге 20 берді. Ал егер сен астында менің міне енді сенің балансың успеть бассаң, балансың уже 0.04. Вот. Понимаете, да? Осылай ақша тапсаң болады. Бұл жақта только бұндай нәрсе емес, письма деген бар. Бұл жақта мыналардың бәрін оқып, осыларға жауап беруің керексің. Тест дегенде сондай, YouTube дегенде просмотр, подписка, лайк, анау мына YouTube'та ақша көп тапсаң болады. ВК, міне ВК-дағы группаларға кіресің, өтесің, бүйтесің. Рефералдардан конкурс, анау мынау бәрі бар. И егер сен өзің YouTube'ың болса, ВК друзья көп керек болса, разместить рекламу деп өзіңе осы жаққа заданиялар берсең болады басқа адамдарға. Личный кабинет. Міне мен өзім статистикамды көрсетемін. Вот. Основной счет там осы мен осы сайттан 47 рубль шығарып алғам. Вот, міне. Аның бәрін конечно же жауып тастаймын. Вот. Мен бұл кезде бұрын міне 28 күні 5 рубль, 29 күні 3 рубль, 30 күні тағы 3 рубль, сосын біраз уақыт істемедім. Сосын 24 күні тағы 3 рубль, 25 күні 13 рубль, 29 күні 6 рубль. Мен бұны постоянно отырмаймын, өйткені басқа да сайттар бар, бұдан да көп ақша әкелетін. Оларды кейінірек көрсетемін. Осылай ақша таба берсем болады. Мен біраз ақша шығардым. Бұл сайт әлі істейді. Бұл сайт ешқандай скам емес, өйткені міне мен маған төлеген ақшаны ақшаларын сендерге көрсетіп тұрмын. Да. Вот. Бұл жақта адам шақырып істесеңдер болады. Мен сол үшін YouTube басқып отырмын. Адам шақырып, адамдардан да ақша тапсаң болады. Бұдан көп таба алмайсың. И если астында менің астында ссылкамен кірсең, онда мен саған мындай мына конкурсы от рефералов, бонус от рефералов деген бар. Мен осындай бонустар, конкурстар деген көп жасап тұрамын. Сен кіріп одан да көп ақша таба аласың. Да, понимаешь? Вот. Вот мен видео аяқталды. Басқа да видеоларды көргілеріңіз каналға жазылып, колокольчикті басып, бұндай проекттер адам көп жиналғаннан кейін ақша аз беріп мүмкін. Сол үшін сен астында колокольчикті басып, ең бірінші болып осы сайт, мен шығаратын сайттарды көргің келсе, колокольчикті басып ұмытпа.